Еліміздің солтүстігінде тасқыннан зардап шеккен тұрғындар әлі өтемақыларын ала алмай жүр. Сөздерінше, қайта-қайта құжат сұрап әкімдіктегілер ақшаларын беруге асықпайтын көрінеді. Тіпті тұрғындардың кейбірі табиғат апатынан келген шығын әкімдіктен өтеледі дегенді бірінші рет естігендерін айтады. Зейне Шұманованың үйіне кірген қар суы о баста тізеге дейін жақындап қалған екен. Алдымен аулаға әпсетті үйдің ішіне толған судан бүкіл тұрмыстық техникаларымыз істен шығып, жиһаздарымыз бүлінді дейді. Тасқыннан үйінің қабырғалары жарылып, кілем мен киім кешекке дейін судың астында қалыпты. Көпке дейін сіңбей жатып қалған судан барлық бөлменің едені көгеріп, түкке жарамай қалды дейді. Біз әлі өтемақы үшін құжаттарымызды толық жинай алмай отырмыз, созылып кетті. Көптеген қағаздарды сұратып жатыр. Енді төтенше жағдайлар мамандарының анықтамасы тек 15 күннен кейін ғана дайын болады дейді. Су басқан үйлеріне өтемақы алуға болады деген ақпаратты халық арасында естімегендер де бар екен. Мархаба Жаншинаның айтуынша үйлерін су басқанын мамандар білсе де өтемақы жөнінде ләммим демеген. Дегенмен су шығару мекемесін шақыртқандарын тіпті үйлеріне су кірген дәлелдейтін барлық құжаттары қолдарында бар екенін айтады. Көп мүлкіміз түкке жарамай қалды. Судың астында қалған кілемдерімізді ғана 12 мың төлеп арнайы орынға барып жуғызып алдық. Одан бөлек қабырғалардан сызат кетіп жатыр. Үйіміз әлі ылғалданып тұр. Облыстық әкімдіктегілердің айтуынша қазіргі күні тасқыннан ең көп зардап шеккен Донецк ауылының шығыны ғана өтеліпті. Баспаналары зардап шеккендерге шығынын төлеуге 2 миллион теңге кетті дейді. Оған қоса азаматтық белсенділердің көмек көрсетіп жатқандарын айтады. Бірақ тасқын кірген 20-ға жуық ауылдың барлығында бірдей тексеру жұмыстары аяқталмаған. Үйлердің зардап шегу мәселесі қазіргі кезде саналып жатыр. Оның нақты сомалар әр аудан өзі комиссия ретінде, сосын жекеменшік осы бағалау ұйымдарымен саналып, соған сәйкес ақшалардың бәрі төленетін болады. Ал облыс бойынша тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға төленетін өтемақының жалпы құны есептеліп бітпеген. Ақжағалылардың айтуынша ол үшін әлі 2 аптаға жуық уақыт керек дейді. Дегенмен шығындарын санап жатқан жұрт алдағы 2 аптаның ішінде өтемақыларын қолдарына алатынына үлкен күмәнмен қарап отыр. Руслан Құсайынов, Қуанар Абдрахманов, Информбюро, солтүстік Қазақстан облысы.